Бұл жүйе өз-өзімен өзгермейді ешқашанда. Ешқашанда бетін бұрмайды. Бетін бұрттыр көп тастыр ғой. Террористерге, педофилдарға, бірінші дүние жүзінде жүгіріп барып, қол ұстасып, құшақтасып, қарым-қатынас жасатып жатыр. 100 миллиард доллар ақшамыз бар. Ұлттық қорда, біздің қорда. Бірақ халық немқұрайлы, халық бұған шарасы жоқ. Бюджетті оған қойық, бюджетті де тонап жатыр. Бүгін жерде жаңағы театр болсын, мектеп болсын, денсаулық саласы болсын. Қай жерде болса да ұрлық, коррупция. Бұл неге? Бұл система. Себебі ұрлық жасаған, коррупция жасаған адамдар бір пайызын Назарбаев қалып бару керек. Міне, бұл система осымен тұр. Бұл системаны бұзбасақ, бізде ешқандай өзгеріс болмайды. Тек осылай жүре береміз. Ойбай қымбаттап кетті, ойбай қиындап кетті деп. Сондықтан бір амал бар. Күрес жолына шығу керек. 23 қазан күні жаппай Қазақстан бойынша митингтерге шығуға шақырамын. Талап екеу әзірше. Бірінші талап жалақыны екесе көбейтсін. Екінші талап саяси тұтқындарға бостандық.